Облыстық бюджеттен көлік инфрақұрылымын дамыту үшін 3,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Оған 12 мектептің алдындағы автомобиль жолын жөндеу жоспарланған, ал қала қазынасынан бөлінетін қаржыға су бұрқақтарды жөндеп, жаяу жүргіншілер жолын реттейді. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс 15-ші сессиясында депутаттар қала бюджетін талқылады. Күн тәртібінде үш мәселе қаралды. Алдымен 2024-2026 жылдарға арналған қала бюджеті талқыланды. Қай салаға қанша қаржы бөлінгені жөнінде бөлім басшысы айтып берді. Трансферттерге қосымша 16 миллиард 469,5 миллион теңге қарастырылуда. Соның ішінде тұрғын үй коммуналдық бөліміне 6 миллиард 999,4 миллион теңге, және құрылыс бөліміне 9 миллиард 471 миллион теңге. Тізімі слайдта көрсетілген. Сонымен қатар жергілікті бюджет бойынша нақтылауға енгізіледі. 2024 жылдың басында қалалық бюджеттің қолма-қол ақшаны бақылау шотында 16 миллиард 233,9 миллион теңге сомасында бос қалдықтар пайда болды. Оның ішінде жоғары тұрған бюджеттен қайтарылуға жататын трансферттер сомасы 507 миллион теңге. Депутаттар қазір өңірдегі төтенше жағдайды ескеріп, қаржыны үнемдеу жағында айтып қалды. На төтенше жағдайға байланысты шығыстар резерв акимадан кететін болады. Сол себептен қазіргі таңда жыл басынан бекітілген кезде бюджет бізде 1,7 миллиард теңге қаражат қарастырылғанбыз. Соған байланысты қазір мына бюджет кодексінің 20-ші бабына сәйкес 325-ші үкімет қаулысының негізінде қазір комиссия құрылды. Сол бойынша мына нелер ущерб, возмещение ущерба дейді, сол анықталады. Содан кейін әрбір бағдарлама әкімшілері біздерге ұсыныс береді. Сол жеткенше 1,7 миллиардтен қазір қарастыратын боламыз. Жетпеген жағдайда қосымша бюджеттен қараймыз, оған резерв бар. Былтырғыда емес, биыл жазда ақтөбеліктер субырқақтың қызығын көрсін деп жөндеу жұмыстарына 108 миллион теңгеге жуық қаражат бөлді. Аманат партиясы уәде еткен 100 ауланың биыл 50-ін кешенді абаттандыру көзделген. Ал 102 техника сатып алуға 4,5 миллиард теңгеден астам ақша қарастырылған. Одан бөлек 219 миллион теңгеге 10 бірлік ассенизатор сатып алынбақ. Ал кондоминиум шығыстарының ең төменгі мөлшерін 50 теңге деп бекітті. Кондоминиум объектісінің ортақ мүлкін күтіп ұстауға ең төменгі мөлшерін 50 теңге деп бекіткіміз келіп отыр. Бұл деген негізі 2022 жылы алғаш рет осы тұрғын үй қатынастар заңына бірқатар өзгерістер енгізіп, жергілікті атқарушы орган осы кондоминиум нысандарын ортақ мүлкін күтіп ұстауға ең төменгі мөлшер бекітеді деп шығарылған болатын. Сол кезде біз 2022 жылы 45 теңге қылып бекіттік. Енді 2023 жылы бекітілген жоқ, себебі бірқатар өзгерістер болады деп біздер комитетпен жұмыс жасағасын, құрылыс комитетінің сондай өзгерістер болады дегесін 2023-ке бекітілген жоқ, сонымен өзгерістер енгізіліп 2024 жылға 50 теңге болып есептеу жүргізілді. Қала бойынша 25 жылдан артық қызмет етіп тұрған 238 жедел саты бар. Соның 138-ін жөндеу үшін республикалық бюджетке өтінім жасалды. Алдымен жедел сатысы мүлдеместен шыққан 9 қабатты үйлерге басымдық берілмек. Мұндай қала бойынша 3 үй бар. Мирей Сатай, Райгүл Еншубай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.